Ғұлама ғалымдығын ғалам мойындаған әл-фарабидің отаны отырар. Білім мен өркениеттің өркендеуіне үлес қосудан еш танған емес. 11 жыл бойы алған білімдерін сарапқа салатын ұлттық бірыңғай тестілеуде жоғары нәтиже көрсеткен түлектермен аудан әкімі Ерлан Айтаханов арнайы кездесіп, даңғыл жолға жолдама алған жастарға сәттілік тіледі. 2019 жылда отырарлықтар үшін жеңіс дәрі жемісті жыл болды. Өткен жылғы нәтижемен салыстырғанда алтын белгі саны 30 оқушыға артса, үздік аттестат егерлері 15 түлекпен толыққан. Білім бәсекесінде бақтары жанып жоғары көрсеткішке қол жеткізген жас түлектермен аудан әкімі Ерлан Айтаханов арнайы кездесті. Қабылдауын қуанышты көңіл күймен бастап, отырарлық түлектерге деген ыстық ықылас лебізін жеткізді. Отырардың түлектеріміз деген жоғары болды. Қай жерде жүрсеңіздер де төмен түсірмеуге шығысыңдар, сіздерге сәттілік тілеп, қойған мақсаттарына жете беріңдер. Соған шын жүректен тілектеспін. Ең төмен деңгей ол мен сияқты бір аудан әкім болыңдар. Әкім деген сөз ол міндетті түрде әкім емес, әр саланың өзінің әкімі болады. Медицина саласының әкімі болады. Мәдениет саласының әкімі болды, полицияның әкімі болды, басқа әкім деген ұғым, ол енді үлкен ұжымды, үлкен тірлікті, осы елдің игілігіне, елдің сенімінен шығу жолында сол үлкен жұмыстың бас көзі боп, қолбасшысы боп жүретін адамды енді жалпы әкім деп айтуға болады. Сол сәтте мен сіздерге шын жүректен осы жақсылықтар тілектеспін. Терең жақсы білім алып, осы қазақстанда ғой мектептерінде, анау арыста біздің бауырластарымыз қатты осындай көшелерін тазғанда аудан тумасы ретінде сіздерге. Бірнеше жылдардан кейін егемен еліміздің бетпейнесіне айналар жастармен кездесу еркін пікір алмасуға ұласты. Ерлан Қуанышұлы елдің туын тіктеп еңсесін биік ұстауға шақырды. Ал талай сыннан сүрінбей өтіп, шашасына шаң жуытпай келе жатқан жастарға тарихи терең отырарда орын алған оқиғалар турасында тосынан сұрақ жолдады. Бітіруші түлек Амандос Рахманқұл мүдірмей жауап берді. Тосырқамай жауап қатқан жас түлекке аудан әкімі жомарттық танытып, білім теңіз мектеп кеме қанат сөзіне мән беріп, кеме макетін сыйға тартты. Ұлттық бірыңғай тестілеуден 133 балл жинадым. Ол жемістің бәрі осы ұлағатты ұстаздарымыздың арқасы. Алла қаласа, үлкен жоғарғы оқу орнына түсіп, дәрігерлік мамандығы бойынша ауылға қайтып келгім келеді. Біз тек қана жас емеспіз, біз осы елдің ертеңгі ұрпағымыз, сондықтан да мен осы дәрігерлік мамандығын дамытып барынша осы отырар ауданын адамдардың барлығын емдеп, денсаулықтарын мықты қылып, өзімнің үлесімді қосқым келеді. Айғаным Шаймерден қызы Нұрберік, тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.